Спасибо большое моей маме, моим братьям, потому что они как в тот момент для меня вообще... Я такое ощущение было, что как будто я мертва, но они меня вытащили с этого, поэтому, как бы сказать... Бұл кісі 2016 жылы 14 тамызда Есік қаласында бір топ адамнан зорлық көрді деп хабарланған Жібек Мусинова. Жібек адвокатымен бірге халықаралық әйелдерге қарсы жыныстық зорлық-зомбылық күніне орай Астанада өткен конференцияға келген. Конференция мақсаты зорлық-зомбылықтың алдын алу, зардап шеккендерге тегін медициналық және психологиялық көмек көрсету жайын кеңесу. Адвокат Айман Омарова қылмыстардың сотқа дейін жетпеуіне істі қарайтын құзырлы органдарда әйел адамдардың аз болуда бір себеп деген ойда. Соңғы уақытта осы мәселені көтеріп жүрген адвокат өзін жұрттың бәрібірдей қолдай бермейтінін айтады. Даже среди моих коллег тут некоторые начали говорить: ну, будет ли дискриминация, если вместо прокуроров мужчин будут прокуроры женщины, вместо судей будут женщин, вернее, судей мужчин будут женщины? Это не дискриминация. Тогда мы хотим сказать, что 25 лет, когда, значит, мужчины расследовали дела, это не была дискриминация, разве? Вот в чем проблема. Жиынға құқық қорғаушылар, мәжіліс депутаттары, түрлі қоғамдық ұйым өкілдері келді. Олар мойындарына зорлық-зомбылыққа қарсылықты білдіретін сарғыш орамал тағып жүрді. Мәжіліс депутаттары мұндай қылмысқа қатысты заңды күшейтуге күш саламыз дейді. Олардың пікірінше, әйелдер мен балалардың зорлық-зомбылық көруін болдырмауға қоғамды араласуы қажет. Проблема жертв – это кризисные центры, то есть им некуда идти, некуда бежать. Но гостиничные комплексы у нас в основном владеют женщины. Я думаю, что сегодня уже есть возможность найти таких людей, которые проникнутся этой проблемой и смогут в своих гостиницах выделять хотя бы одну-две комнаты, в которые могут постоянно быть, приходить туда жертвы насилия. Қазақстанда жылына қанша адамның зорлық-зомбылық құрбаны болатын жайында нақты дерек жоқ. Дағдарыс орталығы одағы келтірген дерекке сәйкес, жыныстық және тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты шағымның 60% сотқа жетпейді. Өркен Жөймерген, Мәди Бекмағанбет, Азаттық ТВ.